Әріптестер, қазір мен сіздерге Canva сервисінде коллаж қалай жасаймын, сол туралы көрсететін боламын. Canva сервисіне тіркелдіңіздер ғой, кіресіздер, сол кезде шаблоныйға барамыз. Шаблоныйға барған кезде коллажы деген бар. Осыны басасыздар. Осыны басқан кезде сізге мінекей неше түрлі вариантта көрсетіледі. Бұны телефонмен де пайдаланғанда жасай беруіңізге болады. Енді бұл жоғарыға қарасаңыз, тоже мына жерде де көптеген варианттары бар. Қай салаға қажет. Мысалға, қазір маған бір іс-шара өткіздік делік. Оған коллаж жасауым керек. Мен мысалы мынаны алайын. Мен мынаны ала берейінші. Осындай бір коллаж жасайын дедім. Осыны өзгертемін деп, қазір осыны жасай саламын. Изменить шаблонды басамын. Осы шаблонды алдым. Енді мына жердің барлығына сурет қоя саламын. Ортасына сөз жаза саламын. Мына жерді басамыз. Загрузкиге барамын. Загрузить файлы. Значит, мен оны неден аламын? Компьютерден скачать етем. Мен жаңа загрузкиге жүктеп қойдым суреттерді. Енді ол үшін мен мына жердегі суреттерді осылай міне. Мен қазір ол жүктеліп жатыр, мінекей. Компьютерге түсті мына жерге. Мен оны мына жерге қоя саламын. Бұл жерден де бүйтіп өзгертетін болса, өзгертемін осылай. Ол сурет осылай сиятын болды мына жерде. Енді уже суреттің де несін қарау керек. Форматтарын ше, қалай сият, орналасады деген сияқты. Енді мына бір жерге тағы да бір сурет жүктеп алайын. Кез келген сурет жүктеп жатырмын. Мына жерге қоя салдым. Мына жерге сурет жүктейміз тағы да. Қоя салайын. Енді карантин уақытында маскамен жүрген суреттерді компьютерден жүктеп алдым бар желіден. Мынандай тағы былай мысалы қажет жерлер болса, сол жерлерін көрсететін қылып осылай жасауға болады. Одан кейін загрузить файлы суретті алайын. Қанша сурет саласыз, енді соған да байланысты ғой. Сосын мына жердегі суреттердің барлығында альбомный тұр ғой, мынау книжный тұрған формат таңдап қойыппын мен жаңа. Оған да мысалы жартысы сыйып, жартысы сыймай жатыр. Негізі оны да дұрыс таңдау керексіз негізі. Мына жерге скачать. Алай берейін. Осылай қоямыз. Мына жерге енді тағы бір сурет керек. Суреттерім жетпей қалды ғой. Қоя салдым ортасына. Енді мына жер ортасына сөз жаза салуымызға болады. Мысалға, әріптестермен өткен іс-шара дей салдым. Өшіре салайын артына. Осындай коллаж жасауымызға болады. Енді бұны да тоже сақтау үшін поделиться, скачать, формат JPEG қып сақтап, скачать етіп аласыз. Фейсбукқа, тағы қайсы әлеуметтік инстаграмға саласыз, мысалы осындай шаблонды дайындап салып қойсаңыз болады. Біз енді көп өткізген іс-шараға осындай фото коллаж жасаймыз ғой. Мінекей мынандай сурет болып шығады. Осындай фото коллаж жасасаңыз болады.